Тайм-менеджмент ол уақытты жоспарлау. Қазіргі қарбалас заманында уақытты тимді пайдалану өте маңызды. Әсіресе жасаналар үшін өте қиын болып келеді. Сондықтан әркім өзінің өткізетін күнін жоспарлап алуы тиіс. Бұл не үшін маңызды? Жас аналар қалай уақытын тиімді өткізу керек? Егер сізде күндік жоспар құратын болсаңыз, онда сіз көп ісіңізді бітіре аласыз. Мысалы, сізде жоспар жоқ болатын болса, онда қай кезде не істейтініңізді білмей қаласыз. Және кез келген бір жұмыспен айналысып кетуіңіз мүмкін. Бұл жұмысты бітірген соң тағы да не істейтініңізді білмей ойланып қаласыз. Бұл кезде көп уақыт жоғалтып, жұмыстың барлығын істеп үлгере алмайсыз. Бұл әрекет күннен күнге жалғаса береді. Мұндай жағдайдан құтылу үшін уақытты жоспарлай білу керек. Бүгінгі күнде барлық адам жоспармен жүреді дей алмаймыз. Осындай адамдардың қатарынан болмас үшін уақытты жоспарлай білу керек. Уақытты әрқашан жоспарлап жүру жұмыс өнімділігін арттырады. Ал жас ана Ақмарал Дандыбаеваның әр күні үй шаруашылығымен айналысумен өтеді. Тіпті балалы келіншек болғандықтан кейбір тірліктері аяқталмай қалып жатады. Осым бір жарым жыл болды тұрмыс құрғаным. Қазір мені жас атанып, келін атанып, жанұялы болып отырмыз. Күнделікті уақытым мені осындай болып өтеді. Өте қуаныштымын жас ана болғаныма. Қазақта не туысқандар көп, солар қолғанат болып келіп көмектесіп тұрады қиналған кезімізде, үлгермей жатқан кезімде. Қазір өзім басында қиналдым әрине, қазір үйреніп қалдым. Уақытты үнемді пайдаланып, жоспар құрудың бірнеше тәсілі бар. Біріншісі және ең тиімдісі ол қай уақытта не істейтініңізді алдын ала жазып қою, немесе әр күнге нақты жоспар құру керек. Уақытты тиімді пайдалану үшін ең жоқ дегенде ертең істейтін үш ісіңізді ойластырып қойыңыз. Бұл міндетті түрде уақытыңызды үнемдейді. Тайм-менеджмент деп отырғанымыз міне осы. Ақмаралда уақытын есептеп, дұрыс пайдалануды үйренді. Енді ол бәріне үлгереді. Біз осы қызымыз екеміз таңертең тұрамыз, таңғы ас, түскі ас, кешке қарай кешке тамақ дайындау басталады, үйді жинастырып, баланың киімдері, үйдің тірліктері, бәрін бітіріп, өзіміздің жоспарларымыз, анда-санда қыдырып та үлгереміз. Тағы да өзім одан қоса қолөнермен де айналысамын, бос уақытым болып қалса, отырып қолөнер, балам ұйықтағанда қолөнерді жасап үлгеремін. Ең бастысы, жас аналарға айтатын, ең бастысы өздерінің жоспарлары азанда ерте тұрып жоспар құрса, күндіз бойын барлық нәрсеге үлгерсе болады деп ойлаймын. Уақыт біздің өміріміз. Ендеше оны қалай пайдаланып жүрміз. Адамның өмірінде оның уақытын ұрлайтын пайдасыз нәрселер өте көп. Уақытты дұрыс пайдалана білмегендіктен де ісіміз қордаланып жатады. Қазіргі таңда уақытты тиімді пайдалануды қолға алсаңыз, басқа да тірліктерді тізгіндеу сізге оңай болмақ.